Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенем. Мағжан Жұмабаев. Керек арыс маңдайынан ғарышқа жол салып, шәһиттік ер ғұмыр шалқыған, сұңғыла сертінде бодандық булығып, дұғалы сөзінде азаттық аңқыған, арыстан жүректі абыдан мінезді асылым, ажалды жылатып айбынды от жырын, жалғанды жұбатып періште пәктігін, жан мұңын сөйлетіп ар құнын құлпыртып, алаштың демінен жұмақтың суретін билетіп, кешегі керауыз сатқынды састырып, бүгінгі сорауыз жалтаққа қастығып, көңілдің көгінде қырандай сусылдап, жүректің қобызын күңірентіп, қош келдің біздерге ақ сәуле, ақтығын, Тәңірі тірілтіп, Тәңірі қолдаған, 5 күндік өмірдің өзегін жалғаған, ер баба тілінен өр дана рухың нәр алып, 8 қыр сөзіңнен 8 нұр таралып, күншығыс көзінен күрең нұр қар өлең лаулатып, күнбатыс көгіне күн болып жаралып, алашқа Алланың самалын естіріп, қош келдің бұл жерге қаһарман қасақын, қош келдің жанарым, туған жер топырағын толғатып, жібектей желмен сырласып, шөбімен, аңымен, құсымен мұңдасып, түбі бір түркі үшін алтайдай құлазып, арқадай аңырап, тұранның төсінде жұлдызды ойлары жамырап, қаламның ұшынан әлемнің сезімін түрленткен ұлақын, қош келдің біздерге, қош келдің тәуелсіз түркіге, қош келдің тәуелсіз қазаққа. Даланың көшпелі обалын ойлаған, сананың мәңгілік шырағы, рухы сусаса сусындар қасиет бұлағы, сендегі аңсардың зарымен, үміттің қанымен көктеген жазбалар, қазақтың есінде дес болып жайқалып, жусандай бұрқырап тұр әлі. Сендің жастарға, сендің жастарға, сенге мына мен сөзіммен шайтанды шошыттым, өзіммен кәпірді жастым. Желтоқсан желінде қайрат болып қаһарым жұлқынып, ажалға жүгірдім кегімен ұмтылып, содан соң кірпіктің ұшында қуаныш мөлдіріп, көзімнің ішінде көк туым желбіреп, арқаның төсіне айбарлы астана орнатып, алаштың мерейін тастым. Сенге мына мен, қарашы, адамның аспандек баласы, иманым жүзімнен жыр болып шашырап, күн болып шалқақтап күлемін, білемін, көмейден күй сынды сұңқылдап, тілегім ел үшін жұлынса өкіммен қасақын. Мен саған ант етем, Алланың атымен ант етем, әлемге сүйгізем қазақтың құсын үй жүрегін. Рахмет.